Қыз-келіншектер спортқа да үйір. Халықаралық көктем мерекесі қарсаңында тілшілеріміз грэплингті серік еткен сұлудың бірі Самал Абулованың жаттығуын тамашалап қайтты. Бір жылдан бері осы күрес түрімен шұғылданып жүрген Самалдың жетістіктері де аз емес. Самал Абулова жай күндері қарапайым қыздардың бірі. Елордадағы жоғарғы оқу орнының студентін жаттығуда танымай қаласыз. Бозгілемде Самал қатал қарсылас қайналады. Греплинг сайысында аяушылық жоқ. Мұнда тұншықтыру мен ауырту әдістеріне рұқсат етілген. Күрес түрі нәзік жандылар үшін қиын секілді. Алайда осы бір спорт түрін қолайлы көретін бұрымдылар көп. Изначально, конечно же, были очень сложные. Басында қиын болды жарыстарда қатты қобалжыдым. Бұған дейін ешқандай спорт түрімен айналысқан жоқпын. Уақыт өте келе шеберлігім шындала түсті. Әдіс тәсілдерді меңгере бастадым. Самал жаттығуда тынбай тер төкті. Еңбектің арқасында алғашқы нәтижелерге қол жеткізді. Спортқа келген бір жылдың ішінде жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпион атанды. Вообще планирую заниматься этим видом спорта. Осы спорт түрімен өмір бойы айналыссам деймін. Греплинг мен үшін жарыс немесе жай ермек болған жоқ. Спорт мені өміріме өзгеріс енгізді. Алға жылжуды байқадым, күрестін. Бұл түрінде ылғи өсу бар. Сен тәжірибелі шебер болсаң да үйретуден жалықпайсың. Әр жарыс сайын бойымда бір өзгеріс болғанын сеземін. Бұрымды балуандар күнде жаттығады, тек жексенбі демалады. Самал шеберлігін шыңдау үшін жігіттермен белдесіп сынға түседі. Кілемдегі сайыс кейде оның жеңісімен аяқталады. Это моя нормальная практика, я не делю мальчиков и девочек. Жігіттер мен қыздардың бір залда жаттығуы мен үшін қалыпты жағдай. Егер қыздар өзара дайындалса, оларда өсу болмайды. Ер балалардың мықты екені белгілі. Сондықтан олар бір-бірінен тәжірибе алады. Әрине, қыздардың жекпе-жек спортымен айналысқанын аса қаламаймын. Бірақ бұрымдыларымыз осыны қалып тұрса, қалай қарсы боласыз? Жаттыға берсін, бәріне бірдей мүмкіндік жасалған. Самал Абулова қазір жастар арасындағы ел чемпионатына дайындалып жатыр. Греплингтен Қазақстан біріншілігі мамыр айында Талдықорғанда өтеді. Үздік шыққандар ұлттық құрама сапында Бакуде өтетін әлем чемпионатына жолдама алады. Қанат Базылхан, Лариса Гречихина, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24, Астана.